Құрманғазы атындағы Қазақ ұлттық консерваториясы халығаны кафедрасының түлегі Ажар Сейтенова жоғары оқу орын бітірген соң Атырау қаласындағы Дина Нұрпейсов атындағы музыка колледжінің ұстазы және сол облыстың халық шығармашылық орталығында әншісі ретінде қызмет атқарған. Жастайынан өнерді жанына серік еткен әнші қыз Батыс Қазақстан облысы Әжібай ауылы Қызылту елді мекенінде дүниеге келген. Талантты жан Атырау мемлекеттік университетін бітірген соң білім мен өнерін Алматыдағы Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияда дәріс алған. Оның ұстаздары Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Сәуле Жампейісова, Айгүл Қосановалардан білім алған. Ажар Жүспекқызының есімі республика көлеміне танымал. Әншілігімен қатар Ажар соңғы жылдары сазгер ретінде де танылып жүр. Қазақ радиосынан Төлеген Айбергенов, Қадыр Мырзалы әндеріне жазылған әуен мен ырғақ, Сырым Баба тағы басқа әндері орындап жүр. Дәстүр сабақтастығын көрсетуге тырысып, бұл туындыларын әнші батыс қазақстандық стилде негіздеп шығарған. Ажар Сейтенова республикалық және халықаралық ғылыми практикалық конференцияларға қатысып, еңбектері конференция жинақтарына енгізілді. Ажар Сейтенова Қазақстан Республикасы журналистер одағының мүшесі.